Ақын ажалы Мағжан Жұмабаев. Жоғалды, батты, кетті сәулем күнім. Жайнаған жүз құлпырып қызыл гүлім. Сәулесіз, айсыз, күнсіз қараңғыда өтермін ақ румен шықпай үнім. Жалғанның бір көрермін көп пен азын. Өмірде енді болмас жылы жаз. Мағжан Жұмабаев. Өлім жазасына кесілгендерді әдетте түн ішінде ешкімге көрсетпей, нан немесе ет деген жазуы бар көлікпен алып келеді. Абақтыға апарып қалдырып кетеді, ал үкімді орындайтындар таң ата ісіне кіріседі. Тұтқындарды шағын топпен шығарып тізім бойынша тексеріп алады. Содан кейін үкім орындалады. Бутово полигоны өлім жазасын жүзеге асыратын орын болды. Ежов бұл шараны жүзеге асыруға қажетті бар жағдайды жасады. Жендеттер үйрену үшін осында келген. 30-шы жылдары қуғын сүргінге ұшырағандардың ғұмыры қайғылы аяқталды. Мағжан Жұмабаев та осылай көз жұмды. Бірақ ол қай жерге жерленді? Расында да ату жазасына кесілді ме? Ақын өлімінің құпиясы. Бутово полигонында 59 ұлттың өкілдері атылды. Олардың ішінде қазақтар да болды. Күні бүгінге дейін Мағжан Жұмабаевтың қай жерге жерленгенін білмейміз. Алматы маңында, Алматы облысының аумағында үлкен бейіт бар. Бірінші тарау. Күннен туған баламын. Күннен туған баламын, жарқыраймын жанамын. Күнге ғана бағынам, өзім күнмін, өзім от. Сөзім қысық, көзім де от. Мағжан Жұмабаев. Құпиялар, айтылмай қалған сырлар, аян берген белгілер. Мағжан Жұмабаев өмірі жұмбаққа толы ақындардың бірі. Оның шығармашылығына орыс ақындары және жалпы еуропалық өнер қатты ықпал етті. Дәл сол кезде еуропалық өнер биік шыңға көтеріліп, поэзия жанрында декаданс деп аталатын жаңа бағыт пайда болды. Бұл алда күтіп тұрған қасіреттің нышаны екен. Мағжан әдебиет пен өнерде өріс алған тағы бір жаңа ағым символизмге қалай бет бұрды. Әлде бұған Константин Бальмантпен кездесу ықпал етті ме? Ақын омбыға лекция оқуға 1915 жылы келді. Бұл кезде Сәкен Сейфуллин мен Мағжан Жұмабаев мұғалімдер семинарында оқып жүрген. Жалынды, әсершіл, жас студент. Жаңалықты тез қабылдайды. Омбыдағы студенттік қызықты өмірді бастан кешеді. Бальмонттың поэзия тақырыбында оқыған дәрістері жас студентке қатты әсер етті. Бальмонт Бутырка түрмесінде жазасын өдеген, студенттер қоғамына есімі таныс белгілі символист ақын. Мағжан оның дәрісінен қалған жоқ, жырлармен де танысқан. Өлім жүзіңді бұрмаған, көк аспанда сұрланған, түн қараңғысын жамылып, мені де өлім әлдейле. Әлдейле өлім әлдейле. Константин Бальмонт. Мағжан да әйелімен баласын жоқтап жыр жазды. Оған кейінірек тоқталамыз. Ақпан төңкерісінен кейін елде көп өзгеріс болды. Мағжан зиялы қауыммен бірге жаңа өмірді қолдады. Қазан төңкерісінен кейін Алашорда ұйымының мүшесі атанды. Сол уақытта омбыдағы перзентханада босанып жатқан әйелі көз жұмады. Кейін тұңғыш нәрестесі де шетінейді. Ол тағдыр теперішін көп көрді. Өмірде де талай қиындықты бастан өткізді. Бір 1923 жыл халық ағарту комиссары Луначарский Жұмабаевқа хат жолдай. Алашорда мүшесін жас пролетар жазушыларға дәріс оқуға шақырады. Бұл ұсынысты қабыл алған Мағжан Жұмабаев екінші рет некелескен зайыбы Зүлейхамен бірге Мәскеуге аттанады. Мағжан Жұмабаевты шығыс еңбекшілерінің коммунистік университетіне шығыс әдебиеті бойынша сабақ беруге шақырады. Мағжан дәріс оқиды, әрі өзі де білім алады. Институтты Бальмонттың ескі досы Брюсов басқарады. Валерий Яковлевичке жас пролетар жазушыларын қанаттандыру идеясы ұнап қалады.
Айтпақшы символист ақын Брюсовтың туындыларымен Жұмабаев шығармаларын ұқсататындар көп. Ал Брюсовтың өзі Мағжанды Қазақтың Пушкині деп атаған. Ерекше ақындық өнер қонған Мағжан өзінің айтуынша әріптесі Брюсовты математика, музыка, бейнелеу өнерін жақсы меңгерген дарынымен де баурап алған. Зүлейха Жұмабаеваның хатынан. Олар көп араласқан жоқ. Брюсов 1924 жылы қазан айында қайтыс болды. Бір айдан кейін Мағжан дәріс оқыған университетте жиын өтіп, онда ақын өлеңдерінің мазмұны мемлекеттік идеологияға сәйкес келмейтіні талқыланды. Бірақ 24 жылы қаламгерлер мұндай көзқарасы үшін атылмаған. Мағжан тіпті жұмысынан да қуылған жоқ. Тағы бір айдан кейін Орынборда сот отырысы өтіп, онда Жұмабаев ескі өмірді көксеген кертартпа, ұлтшыл деп айыпталды. Бұл отырысқа сол заманның беделді азаматтары Сәбит Мұқанов, Сәкен Сейфуллин тағы басқалар қатысқан. Ақын жырларының жариялауға тыйым салынды. Жаңа өлеңдері баспаға жіберілмеді. Мұның бәрі жоғарыдан түскен бұйрық бойынша ұйымдастырылған секілді. Билікке оның қай сөзі ұнамай қалды. Әріптестері әлде жетесіз таныстары аяғынан шалды мекен. Екінші тарау. Мәскеудегі күндер. Тарихи төңкерістің салдары. Ескі жүйе қиратылды. Жаңа қоғам қалыптаспады. Елде өзгеріс енгізуге талпынушылар көбейді. Бірақ аласапыран ұзаққа бармады. Бұл уақытта Мағжан Мәскеуде шығыс баспасында аудармамен айналысты. Ол Гейне, Гёте, Байрон, Горки, Ленин шығармаларын қазақ тіліне тәржімалады. Мағжан көп адаммен танысты, әсіресе сол кезде Осип Мандельштаммен және курстасы Гренаданың жас авторы Михаил Светловпен жақын араласқан. Осип Эмильевич осы бір дала ақынның пырағы үнемі ерттеулі тұрады деп айтты. Мағжан Мәскеудің жас әдебиетшілермен кездескенде Мандельштам бұл адам емес, кентавр, ол поэзия арғымағын ерттеп мініп алған деп таныстырды. Мандельштам оны Мак, ал өзін Жан деп атайды. Михаил Светловтың естелігінен. Жанында жүрген жолдастары Жұмабаевтың бойынан Есенинге тән мінезді. Алғырлықтан қарды, олардың төрт тұлғасы шығармаларда ұқсас деп жазды. Бәлкім олар кездесіп сұхбаттасқан болар. Бірақ екеуінің бір-бірін жақын тартуы екі талай. Себебі Сергей Есенин мінезі шәлке санамеді. Сол уақыттың әдеби өмірінде, шығармашылық ортасында жалпы алғанда зиялы қауымның өз ара қарым-қатынасында кереғар пікірлер мен қарама-қайшылықтар көп болды. Кезінде Мәскеу әдебиетшілері бас қосқан Есенин ашқан ат қора және бүкіл ресейлік ақындар одағының домино дәмханалары бүгінде сақталмаған. Доминоның екінші қабатында ақыл есі кем жандарға арналған аурухана болған. Дәмханаға жиналған ақындар жүріңдер, жындыханаға барайық деп қалжыңдасқан. Қаламгерлер дәмханада кофе, ішімдік ішкен, әдебиеттің жағдайы мен оның болашағын талқылаған. Ит бүлдірген жапырағынан демделген шай, бетіне құмшекер себілген эклер, жылқы етінен жасалған тағам ақындардың сүйіктасы болды. Брюсов, Маяковский, Есенин, Мандельштамның өлеңдері оқылды. Мағжан қаржылай көмектесетін, дәмханада отырғанымызда үнемі бәріміз үшін өз қалтасынан төлейтін. Оның тағы бір әдеті Осип Эмильевичті көре салып ылғи соның өлеңдерін оқитын. Мандельштам балаша мәз болып, біздің Мағжан менің өлеңдерімді қалай нақышына келтіріп оқиды деп мақтанатын. Михаил Светловтың естелігінен. Шамамен осы тұста Жұмабаев алқа деп аталатын әдеби ұйым ашуды көздейді. Бұл Қазақстан жазушылар одағының үлгісі болатын. Жарлығын жазып шығып әріптестеріне жөнелтеді, бірақ ешкім оны қолдамайды. 27 жылы Мағжан Қазақстанға оралады, ал 29 жылы ақын Петропавлда тұтқындалады. Оған тағылған айыптардың басым бөлігі оның Мәскеудегі қызметіне қатысты болды. Билікке қарсы шығатын ұйым құрды деген кінә тағылды. 10 жылға сотталып, Лубянка, Бутырка, Карелия, Соловки түрмелерінде отырды. Ол екі рет ақталып шықты. Мағжан ұлы ақын болғандықтан оған бір рет Максим Горький көмектесті.
величайшим, конечно, поэтом. 36 жылы мерзімінен бұрын босатылды. Достарының айтуынша, қапастағы өмір ақынның мінезін өзгерткен, ол 5 жылдан кейін қайта тұтқындала. Ресми дерек бойынша 38 жылы Наурыздың 19-ында Алматыда атылы. Расында солай болған ба? 3-ші тарау. Жұмбақ өлім. Сұл өмір, сұлу дүние алдадың ба? Тән арып тамырда қан қалмадың ба? Жалған үшін жан қиып жапа шектім. Мағжан Жұмабаев. Туысқандарына ақынның өлімі туралы дереу хабарланбады. Олар бір талай уақыт бойы Мағжанның артынан түрмеге тамақ тасыды. Күзетшілер оны кімге берерін білмеді. Кейде керісінше тұтқын қайтыс болды десе, ол лагерде мерзімін өтеп жататын. Қайтыс болған туралы қара қағаз бергенімен қай жерге жерленгенін көрсетпеген. Сондықтан адамдар туысының Магадан облысына жөнелтілмегенін, оның атылғанын білмейтін. Тоқсаныншы жылдардың соңында Мағжан туралы әңгіме шығып, онда танымал ақынның атылмағаны, кейінірек Магадан облысындағы лагерде өмірден озғаны сөз болып еді. Егер ол тірі болып, түрмеде отырғанда тұтқынды есепке алу қағазы, немесе қандайда бір дерек ұлттық қауіпсіздік комитетінде сақталуы тиіс еді. Біз Магадан түрмесінде, Магадан лагерінде жазасын өтегендерге қатысты құжаттарды сақтаған мұрағаттар мен ұйымдар мен тығы жұмыс істедік. Сол кезде Жұмабаев тегін иеленген 5 адамды таптық. Бірақ олардың арасында Мағжан болған жоқ. Тағы бір нұсқа бойынша Мағжан Петропавл түрмесінде ауыр соққыдан жан тапсырған. Оны қатты тұрды, әбден қалжырағанша, есінен танғанша соққыға жыққан. Жазаланғандарды жерлеу туралы құжаттар құпия сақталды. Олардың кейбірі күні бүгінге дейін жарияланбай отырса, көбісі жоғалып кеткен. Никита Сергеевич Хрущев Сталиннің қазасынан кейін қуғын сүргін жылдары туысының қалай және қай жерде қайтыс болғаны туралы шындықты бауырларына айтпау туралы саяси шешім қабылдады. Зерттеушілер мәлімдегенде, егер іс қағазында сотталушының Астанадағы достарының есімі аталса, олардың дереу Мәскеуге жеткізілуі сол жақта оққа ұшуы мүмкін еді. Чекист жақын барып тура желкесінен атқан. Сол кезде адамның жансыз денесі алдындағы бауырластар зиратына құлаған. Бутово полигонында барлығы қанша адам ажал құшты. Анығын енді ешкім білмейтін секілді. Тек 20 мың адамның есімі белгілі. Бұл тізімде Мағжан Жұмабаев та бар. Ішкі істер халық комиссариатының Алматыдағы түрмесінің ғимараты. Бәлкім ақын өмірінің соңғы күндері осында өткен шығар. Кейде қапастағылар ғимараттың жер төлесінде атылған. Олардың денесі бұрылдайдағы қанды сайға жеткізілген көрінеді. Бүгінгі таңда Мағжанның қай жерге жерленгенін табу әсте мүмкін емес. Ол Алматы қаласына таяу орналасқан Жаңалық ауылында атылса керек. Осы жерден 2013 жылы құрылыс жұмыстары барысында адам сүйектері табылған. Бұл бірінші оқиға емес. Тұтқындағылар басқа жерлерге де жерленуі мүмкін. Эпилог. Мен өлмеймін, менікі де өлмейді. Ол жарық дүниені сондай сүйді, бірақ өмір оған жон арқасын көрсетті. 45 жыл ғұмыр кешсе, оның 10 жылы қапас пен қуғын сүргінде өтті. Ақын өмірі сәуегей тұлғаның жолы ашық болушы мен, тіпті оның өлімі де жұмбақ. Талайсыз, бақсыз мен сорлы, бір ісім оңға бармаған, мен не жаздым оғырлы, Тәңірі мұнша қарғаған. Талпындым, түстім өзіне, оңдалмады бір ісім. Мағжан Жұмабаев. Мен өлмеймін, менікі де өлмейді деп кез келген ақын жазбаса керек. Әрине оны Есенин, Брюсов, Бальмонт, Пушкинмен теңестіруге болар. Бірақ бұл дұрыс емес, өйткені ол жалғыз, ол Мағжан Жұмабаев.